Куйнау қазынаға толы Елтай ауылының тарихы тереңде жатыр. Ауылдың іргетасы 1929 жылы қаланған. Шараны ұйымдастыруға ұйытқы болған елдің іскер азаматтары, түрлі салада өз орнын тапқан жандар ер бірлігінің бекем, тірлігінің берекесін тілейді. Бұл тойды мынау жас өспірімдерге ұлағатты осындай әрмен қарай жалғастырып, еліміздің әрбір тойлары осылай тойлау өтуге ұсынып, тойлап, ауылдарымыздағы қарияларды марапаттап, соларға демеуші болып, сол кісілердің үлгілерімен осындай үлкен деңгейде 90 жылдық тойы өтіп отыр. 90 жылдық мерейтойға жиналған қауымның қарасы қалым болды. Ақшанқан киіз үйлер тігіліп, алты бақан құрылды. Келген қонақтар ұлттық тағамдардан дәм татты. Ауыл жастары ат жарыс, қазақша күрес, арқан тартыс сынды түрлі жарыстарға жең түре қатысты. Жиналған халық әсем әнге құлақ құрышын қандырып, көңілдері марқайып қалды. Осыдан 90 жыл бұрын Ұялы деген ауыл болған осы арада. Оның саны 70 үй болған кезінде. Қазір енді осындай неше жағдайларменен бұл жерден көп кісілер, семьялар көшіп кеткен. Біздің негізгі құндылықтарымыз, ол біздің бірлігіміз, ол біздің тыныштығымыз, біздің ата дәстүріміздің бүгінгі өсуі, өнуіне біз себепкер болып отырмыз. Туып өскен жерім осы ауыл. Өзім осы жерде тумаса да, менің әке шешем осы жерде туған, осы ауыл елдейді ашқан. Біз менің ата бабам, әке шешем. Ауылдың жанданып дамуына өзіндік үлес қосқан ауыл азаматтары бұл шарада ескерусіз қалмады. Шара барысында аудан әкімі Талғат Ерсейітовтің атынан арнайы алғыс хаттар табысталды. Сондай-ақ ауылдың көне көз қарияларынан иығына қазақтың салтымен шапан жабылып ерекше құрмет көрсетілді. Салтанат Сәрсенбайқызы, Айнұр Қалиева, Рахат Жұмабек, Көкше ақпарат.